18-сәуір халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындар күні осыған байланысты облыс орталығының бірнеше көрнекті жерінде сенбілік өтті. Оған мәдениет саласының өкілдері қатысты. Мәселен, Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының ұжымы мен облыстық тарихи мұраларды қорғау орталығының қызметкерлері халық жазушысына арнап орнатылған ескерткіштің маңын жинады. Іс-шара барысында викторина да ұйымдастырылды. Ойын барысында тұрғындарға әдебиет алыбына қатысты сұрақтар қойылды. Сондай-ақ сенбілікте тарихи тұлғаның шығармашылығы паш етілді. Биылғы жылы әдебиеттің алыптарының шоғырын бастаған әдебиет әлеміне өзіндік қолтаңбасын қалдырып кеткен, әлем әдебиетіне де өзіндік үлесін қосқан қазақ әдебиетінің тарихи тұлғасы жерлесіміз Ғабит Мүсіреповтің туғанына 120 жыл толып отыр. Жылдың басынан бері көптеген іс-шаралар өткізуде. Енді алдағы келе жатқан халықаралық ескерткіштер күніне орай осында келіп алдын ала біз тазалық жұмыстарын жүргізудеміз.